Президент тапсырмасы бойынша 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан төмен жалақы алатын жұмысшылардың еңбек ақысы 1,5 есеге өседі. Аталмыш тапсырманы орындау мақсатында Семейде жұмыс берушілермен кездесулер өткізілуде. Дегенмен кейбір кәсіпорындар қаржылық қиындықты бастан өткеруде, яғни олар жұмысшыларына жалақы төлей алмауда. Бұл туралы Семей өңірінің салалық кәсіподақты үйлестіру кеңесі төрағасының қатысуымен болған баспасөз мәслихатында айтылды. Президент айтқандай жаңа жылдан бастап көптеген қазақстандықтардың жалақысы кем дегенде 30%-ға дейін көтеріледі. Бұл төменгі еңбек ақы мөлшерін 1,5 есеге өсірудің нәтижесінде мүмкін болмақ. Оған қатысты заңды елбасы жыл соңына дейін қабылдауды тапсырды. Яғни 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан Қазақстандағы төменгі жалақы 28.284 теңгеден 42.000-ға дейін өседі деген сөз. Бұрын төменгі еңбекақы күнкөріс деңгейіне сәйкес болатын. Қаңтардан бастап күнкөріс деңгейі еңбекақымен тең болмайды. Төменгі еңбекақыны көтеру реті инфляция деңгейіне сай болады. Қазірде еліміз бойынша күнкөріс деңгейі 28.284 теңге. Алайда жалақы барлығына бірдей көтерілмейді. Тек төменгі еңбекақы алатындар үшін ғана өседі. Яғни бұл өз кәсіпорнында орташа жалақыдан төмен еңбекақы алатындар. Бірақ Семейде қиын қаржылық жағдайды бастан өткеріп, жұмысшыларының алдында еңбекақы қарызы қордаланған кәсіпорындар бар. Енді Қазэлектромонтаж, ет комбинаты, Жаңа Семей шпал заводы, акционерлік қоғамы сынды кәсіпорындар бар. Қазірде бұл мекемелердің жұмысшылар сотқа шағымданды, соттың шешімдері бар. Сот орындаушылар арқылы еңбекақы өндіру жүргізілуде. Берешегі көп кәсіпорындардың бірі Қазэлектромонтаж мекемесі. Ол еңбекақы бойынша 40 миллион теңге қарыз. Айналым қаражаты болмағандықтан қаржылық мәселелерге байланысты сауықтыру кезеңінде. Семей ет комбинаты да қиын кезеңді бастан өткеруде. Бөлім мәліметіне қарағанда кәсіпорында басшылық ауысқан. Қиыншылыққа қарамастан біртіндеп өндірісті жаңартуда. Бастапқыдағы 10 миллион теңгеден астам қарыздан бүгінде 4 миллион теңге қалған. Оларда Монголиядан шикізат әкелуде мәселелер орын алған, шекарада карантин болған. Ол уақыт ішінде сату нарығын жіберіп алып, бәсекелестер алып қойған. Қазірде осы бойынша жұмыс жасауда. Ресми ақпараттарға қарағанда жалпы облыс бойынша 4000 адам төмен еңбек ақы алады. Еңбек заңдылығын бақылау бөлімі мамандарының келтіруінше, қалалық және облыстық деңгейде төмен мөлшердегі жалақыны көтеру мәселесі шешілген. Бүгінде Семейде тіркелген 10000-ға жуық кәсіпорынның 35-і ірілердің қатарында. Олардың тек үшеуі ғана жұмысшыларына еңбек ақыны көбейту туралы шешім қабылдаған. Эльмира Жүсінбекқызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.